Су тасқынынан келген шығын толық өтеледі. Бүгін үкімет отырысында премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев тасқынның салдарын жою және шығынды өтеу қалай жүріп жатқанын айтты. Вице-премьердің мәліметінше бүгінге дейін 30538 отбасы 369000 теңге сомасында бір реттік жәрдемақы алған. Тасқыннан зиян шеккен 12000-нан астам үй және 18321 саяжай ғимараты анықталған. Олардың басым бөлігіне техникалық сараптама жасалған. Жарамсыз деп танылған 4315 үйдің үйесіне жаңа баспана беріледі. Сондай-ақ 9000-нан астам үй жөнделеді. Өңірлерде 1847 үй мен пәтердің құрылысы басталды. Бұрын пайдалануға берілген 3417 пәтер мен үй сатып алу жоспарлануда. Құрылыс маусымның қысқа болуына байланысты жұмыстарды кешіктірмеу керегіне әкімдердің назарын аударғым келеді. Жаңа оқу жылына дейін зардап шеккендер баспаналы болу қажет.